Көпшілік көрімен арнамыздан тағатсыздана күтетін үнді телехикаяларының ел арасындағы танымалдылығы арта түсті. Әсіресе «Уәде берем» хикаясы тартымды оқиғаларымен тамаша көңіл күйден бөлек өз көрермендерін түрлі сыйлықтарымен қуантуда. Шоуда басталған арнайы науқанның алғашқы жеңімпаздары да белгілі болды. Сапасы да мазмұны да жоғары телехикаяларды таңдап көрсететін 31-ші арна көрермен талғамына да ерекше ден қояды. Нәзік сезіммен ерекше махаббат та, сыпайы сыйластық та үнді хикаяларынан табылады. Қазақстандықтар сүйіп көретін «Сен келерсің» мен «Уәде беремін» хикаяларының көрерменді баурап алуының сыры мынада екен. Үнді сериалдарда ең бірінші қызығы ол адамдардың, жақындардың отбасындағы қарым-қатынастары. Әрине арасында махаббат та бар, сатқындық та бар, неше түрлі сезім де бар, арасында әзіл қағы да бар. Аталған телехикаялар көрерменге тамаша әсерден бөлек бағалы сыйлықтар да ұсынатынын бұған дейін айтқан болатынбыз. «Уәде беремін» телехикаясын көріп, ондағы кейіпкерлермен бірге уайымдап, бірге қуанатын көрермендердің алғашқы жеңімпаздары да белгілі болды. Сериал басталғалы бері 500,000-ға жуық қазақстандық науқанға қатысып, үнді еліне жолдама ұтып алған алғашқы жеңімпаз Атырау қаласының тұрғыны екен. Мен мынадай отыр шығады деп ойлаған жоқпын вообще. Енді 200 ішінде алып жүрдім, 3-4 рет алдым осы 2 рет. Мен подарк іліп алып қойған ештеңем жоқ енді былай бұдан. Енді мына бірінші рет енді мынандай не путевка шығып отқан. Сонымен қатар ай сайын 30-ға түскен теледидардың бірі алматылық Алена есімді көрерменімізге бұйырыпты. Бұған дейін де бірнеше көрерменіміз теледидар ұтып алған еді. Көпшілікке сырлы сезіммен ерекше әсер сыйлайтын және бағалы сыйлықтар ұсынатын науқан әлі де жалғасуда. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31-ші арна.